Ел сенаторлары Қордай шекарасында қырғыз депутаттармен кездесті. Бауырлас ағайынмен сауда-экономикалық көші-қон, ауыл шаруашылығындағы күрмеулі мәселелерді талқылады. Екі жақты ынтымақтастықтың қазіргі жай-күйі мен кедендегі шешімі табылмай тұрған келелі мәселелерді ортаға салды. Айта кетейік, қос елдің тауар айналымы өткен жылы 1 миллиард доллардан асып, 2011 жылмен салыстырғанда 41% артты. Осы тұста кедендегі қауіпсіздік күшейтілмек. Қазақ-қырғыз қатынасы дәл осы Қордай кеденінен басталады. Бұл жерден күнде сан мыңдаған адам бірі демалу үшін, енді бірі күн көріс қамымен шетел асады. Соңғы 15 жылда Қазақстан қырғыз елінің экономикасына 1,5 миллиард доллар инвестиция құйған. Осылайша қос елдің тауар айналымы жылдан жылға қарқын алып келеді. Әйткенмен күн тәртібінде әлі күрмеулі мәселе көп. Әуелгі мәселе өткізуші бекеттердің жетіспеушілігі. Қырғызстанда осыдан 3 жыл бұрын болған сәуір төңкерісі кезінде екі ел арасындағы 12 бекеттің біраз қысқарды. Екінші мәселе жауыр болған жемқорлық. Қазақ-қырғыз депутаттары пара алудың жолын кесуге бағытталған бірқатар жұмыстарды атқаруға ниетті. Кәсіппен айналысатын азаматтардың шекарадан өткен кезде ешқандай қиындыққа ұшырамауы, олардың тауарларын ешқандай кедергі жасамай оны дер кезінде өткізуі, мемлекеттік баж салығын төлеу мәселесі. Міне осының бәрінде қазір бір жүйелілік жұмыс жүргізіліп жатыр. Міне сол себептен біз осы кеден саласындағы коррупцияға байланысты проблемалар түбегейлі азаяды деп біз есептейміз. Күн жылынса ел ыстық көлге ағылады. Осыған орай келелі кеңесте қазақ үкіметі қырғыз тарапынан жазғы маусымға дайындық пен туристердің жол қауіпсіздігін нақтылады. Бұдан бөлек күн тәртібінде мал тасымалы да қаралды. Үшінші мәселе Қырғызстаннан кетіп жатқан айыл шаруа продукциялары бізден 9 ішкананың өкөнө ғана рұқсат берілген. Біз бұға түшіну менен мамиле қыламыз жана келешекте өзі үстін айыл шаруа продукциясын өндіргендерге ошол бажы союзунун талаптарына жооп берген, Қазақстандын тийиштүү ветеринарлык кызматтардын талаптарына жооп берген товарларды өндүрүү боюнча биз өзі үстін тийиштүү ветеринарлык кызматтарга барып тапшырма беребиз. Екі жақты кездесу барысында депутаттарға елдегі кеденге соңғы жылдары енгізілген заманауи құрылғылар көрсетілді. Техника талай қылмыстың бетін ашқанымен жемқорлықтың жолын кесе алмайды. Пара алмау адамның сана-сезіміне байланысты екенін ескерген жөн. Әсем Изатқызы, Ержан Жаңбырбай, Ұлттық арна, Жамбыл облысынан.